Әлемді әбігерге салған пандемия кезінде қызмет бабында жүріп сырқатты болып, дүниеден озған дәргерлер қаншама. Медицина саласының мамандары мини-футболдан чемпионат өткізіп, бұл шараны марқұм болған әріптестерін еске алуға арнады. Авель Таржанов, профессор Мақажанов атындағы көпсалалы ауруханада, офтальмолог дәрігері. Оның айтуынша, пандемия кезені бүкіл ел үшін қиын болды. Бірақ біз бұл жағдайды екесе сездік. Өлім, көз жасы, медициналық қызметкерлердің жетіспеушілігі. Бірақ кез келген жағдайда оптимистік болу керек. Авель Таржанов өз денсаулығын қадағалап, спортпен шұғылдануға және әрі қашан позитивті көңіл күйді сақтауға шақырады. В целом все команды очень хорошие. Жалпы барлық командалар өте жақсы дайындалған, сондықтан біреуді бөліп көрсету қиын. Менің ойымша барлық командалар футбол алаңында жақсы ойын көрсетеді. Іс-шара бізге өте ұнайды, ұйымдастыру жоғары деңгейде өтуде. Біздің команданың көңіл-күйі тек жеңіске жетуге бағытталған, тек қана жеңіс. 14 мамыр күні Шахтер стадионында Қарағанды облысының медицина саласы қызметкерлері арасында шағын футболдан турнир өтті. Ойыншылардың көпшілігі хирургтар болды. Турнирге 15 команда қатысты. Бас төреші әлемдік спорттық ойындардың жеңімпаз командасының қатысушысы Болысбек Мамитов болды. Дәрігерлер бұл турнирді COVID-19-мен күресте қайтыс болған әріптестеріне арнады. 20-21 жылдар өте қиын болды. Медицина қызметкерлері коронавирусқа қарсы күресте алдыңғы қатарда жұмыс істеді. Олардың ішінде дәрігерлер ғана емес, ауруханалардың барлық қызметкерлері де бар. Өкінішке орай, олардың арасында қаза тапқандар да бар. Оларды еске алу құрметіне біз осы чемпионатты арнаймыз. Сондай-ақ бұл іс-шара жастарға тәрбиелік салауатты өмір салтын насихаттау сипатында. Турнир қорытындысы бойынша бірінші орынды профессор Мақажанов атындағы көпсалалы аурухананың командасы еленді. Екінші орынды облыстық клиникалық аурухананың дәрігерлері алды. Үшінші орынды облыстық балалар клиникалық ауруханасының дәрігерлері еленді. Төртінші орынды қызықты ойын көрсетіп, Балқаш қаласының орталық ауруханасының командасы алды. Барлық жүлдегерлермен қатысушылар грамоталармен, медальдармен және кубоктармен марапатталды. Жандос Бақытұлы, Айша Усенбекова, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5 арна.